Шетел азаматтарына жалға берілетін жердің қолдану мерзімі 10 жылдан әрі қарай ұзартылатын болды. Еліміздің өңірлік даму министрі Болат Жәмішев осылай деп мәлімдеді. Бұл шешімнің жалға жер алатын шетелдік ұйымдарға да тікелей қатысы бар. Министрдің айтуынша, қазір шетелдіктер 313 мың гектар жерді қолданып отыр. Бұған дейінгі талап бойынша олар жер телімдерін 10 жылға ғана жалға ала алатын. Енді елімізге келіп жұмыс істеп жүрген өзге ел азаматтары өздері салған инвестициясын ақтап алғанша жалға алған жерінде жұмысын жалғастыра береді. Былайша айтқанда, бұл Қазақстанға инвестиция салатын азаматтар үшін жасалған шара. Ал қаржы құймайтындар үшін бұрынғы талап сол күйінде қалады. Что касается стоимости аренды, ал енді жалға берілетін жерлердің бағасын айтатын болсақ, жалпы бұған қатысты тиісті шарттар бізде бекітіліп қойған. Яғни жалға ұсынатын жердің бағасын біз сол учаскелердің сапасына қарап бекітеміз. Ал былай қандай да бір нақты өзгерістер бола қоймайды. Ең бастысы географиялық тұрғыда ешқандай шектеулер жоқ. Мақсатты жерлерді ауыл шаруашылығымен айналысатындарға ұсына аламыз.